Мен сіздерге бүгін CryptoHands деп аталатын интернет арқылы табыстауға мүмкіндік беретін бір жаңа жоба туралы әңгіме ететін. Бұл жоба ашылып жұмыс істей бастағанына көп уақыт өте қойған жоқ. Дегенмен де осы қысқа уақыттың ішінде көп адамдар осы жоба арқылы жақсы ақша тауып, табыс тауып, және осы жоба сенімді табыстауға мүмкіндік беретін жоба деген пікір қалыптасып келе жатыр. Бұл жоба криптовалюта арқылы жұмыс істейді. Криптовалюта дегенде сіздер білесіздер, бұл жаңағы электронды ақша. Электронды ақша, виртуалды ақша дейді. Қазір биткоин деген мысалы шығып жатыр. Мына эвериум деп аталатын сондай жаңағы өзінің танымалдық жағынан халыққа екінші орында тұр қазір. Биткоиннан кейін эвериум деп аталады. Этериум деп аталады. Бұны қысқаша бір эвериум $202 сатылады қазір. Енді осы жобаның сенімділігі қандай жаңағы негізде жұмыс істейді. Осыған мен кішкене тоқтала кетейін. Мына как это работает деп файл дейді. Мына жерден басып көрейік. Қазір менің аккаунтым. Бұл жобаның бір сенімділігі, бұл жоба ешқандай қожайыны жоқ. Мысалы, кез келген бір интернет арқылы табыстауға мүмкіндік жасайтын жобалардың авторлары болады. Сол авторлары ар жағында бір адамдар тұрады. Сол адамдар оны ашып, сонымен жұмыс істей бастайды. Және сол жобаны жаңағы олар авторлары белгілі дәрежеде сол жобадан ақша табады. Яғни айтқанда адам факторы бар. Содан кейін белгілі бір уақыт өткеннен кейін ол ақша тауып, біраз қалтасын қалыңдатқаннан кейін ол жобаны жауып тастап, кетіп қалуы мүмкін, қашып кетуі мүмкін. Болмаса адамдардың ақшасын алдап алып. Болмаса ол жобалар сайт арқылы жұмыс істегендіктен оны жаңа түрлі хакерлер жаңа жобаны сындырып, сайтын сындырып, ақшасын ұрлап деген сияқты оны жаңағы жұмысына бөгет келтіруі мүмкін. Осындай себептер болады. Сонда бұндай жобалар жабылып қалып жататын себебі өте көп. Сондай себептер. Мынау жобаның бір ерекшелігі, бұл қазір дүние жүзіндегі жалғыз жоба болып саналады. Бұл ешқандай сайтсыз жұмыс істейді. Және бұл жобаның ешқандай авторы жоқ, қожайыны жоқ. Бұл жобаның авторы бар халық. Программа. Бұл жобаның авторы программа, смарт-контракт деп аталатын программа. Сол программа жұмыс істейді, өз жұмыс істейді. Яғни айтқанда ешқандай да арада делдал жоқ, посредник дейді, ақша алып отыратын сізден. Жоба жаңағы ақшаны аударып, жаңағы бөліп, басқа неше түрлі операциялар жасайтын жаңағы программа. Сол программа арқылы жасалады, бәрі электронды форматта жасалады. Сондықтан да бұл жоба сенімді деп саналады. Бұл жобаны ешқандай хакер сындырып бұза алмайды, өйткені бұл сайтсыз да жұмыс істей береді. Программа болғандықтан, сосын бұл жаңағы смарт-контракт дейді. Мысалы, сіз осы жобаға кіріп, ақшамен бірдеңені сатып алсаңыз, ол смарт-контракт жасаған болып саналасыз. Ол программаға жазылып қалады, оны ешкім өзгерте алмайды, оны ешкім алып тастай алмайды. Ол сонда мәңгі бақи сақталып қалады. Сондықтан да бұл жобаның бір сенімділігі осында. Яғни айтқанда, бұл жобаның ешқандай авторы жоқ, ешкім сындыра алмайды. Жаңағындай, бұл жобада ешқандай да посредник жоқ. Бірден жаңа программа өзі жұмыс істейді, адам факторысыз жұмыс істейді. Сондықтан да бұл сенімді деп танылып отыр қазіргі кезде. Енді осы жоба қалай жұмыс істейді, мен соған тоқталып кетейін. Как это работает дейді, мінекей мына жерде басайық. Бірінші кезекте сіз жобаға тіркелу үшін ең алдымен сіз тіркеліп жұмыс істеп осы жобаға қосылу үшін 8 уровень бар. 8 уровеньнің біреуін сатып алу керек бар. Бірінші уровеньді мысалы тіркелген кезде сіз 0.05 етен дейді, бұл эвериум. 0.05 эвериум бұл $10 көлемінде. $10 бірінші уровеньді сатып аласыз. Сатып алғаннан кейін сіз жаңа жобаға тіркелген болып саналасыз. Енді сізден 3 адам осы бірінші уровеньді сатып алу қажет болады. Яғни айтқанда сізде бір уровень бар, сол бір уровеніңізді енді 3 адамға сатасыз.
0,5 этенге эфириумға сатып алдыңыз. Енді оны 3 адамға сатқан кезде 0,15 эфириум табасыз. 0,15 эфириум. Не айтқанда $30 табасыз. $10 салдыңыз, $30 алдыңыз. 3 адам келгеннен. Енді сіз екінші уровеньді сатып аласыз. Мен мына жерден өзімнің аккаунтымды көрсетейін, мына жерде кішкене сонда түсініктілеу болады. Міне мынау бірінші уровень. Мынау мен сатып алдым, мінекей бірінші уровень. Активін деп мына жасыл жазылып тұр. Активін 356 күн қалды, 365 күн негізі. 9 күн болыпты менің кіргеніме. 0,05 эфириумға сатып алдым. Енді менен осыны 3 реферал сатып алу керек менен. Мен ешкімге сатқан жоқпын, ешкімді шақырған жоқпын әзірге. Олардан маған түсетіні 0,15 этен дейді. 0,15 этен, яғни айтқанда $30 түсет маған. $10 сатып алдым, $30 түсет. Содан кейін мен осы 15 эфириумға мінекей екінші уровеньді сатып аламын. Мен уже сатып алып қойдым, өзімнің ақшама сатып алып қойдым. Сіз мысалы ақша шығарғыңыз келмесе, өзіңіздің қалтаңыздан бірден мынау бірінші деңгейде сатып алғаннан кейін 3 адам шақырсаңыз, сіздің мынау екінші уровеньде сатып алатын ақшаңыз түседі. Содан кейін осында сатып аласыз. Екінші уровеньде 0,15 эфириумға сатып аласыз. Бұл да 365 күн. Енді сіз 9 реферал шақыруыңызға болады. 9 рефералдан түсетін ақша 0,15 эфириумнан сізге 1,35 эфириум түседі екен. 1,35 эфириум дегеніміз бұл бір $300 ақша түседі. $300 ақша түседі. Енді сіз осы түскен ақшаның бір бөлігіне, яғни айтқанда 0,45 эфириумға сіз үшінші уровеньді сатып аласыз. 0,45 эфириум. Қалған ақша мысалы 0,95 эфириум сіздің қалтаңызда қалады. 0,90 эфириум сіздің қалтаңызда қалады. 0,90 эфириум дегеніміз бұл $180-190 бар. Мен айтқанда 9 адам шақырғаннан кейін. Сонда екінші деңгейге, үшінші деңгейге жеткен кезде, екінші деңгейге жеткен кезде сіз сол $190 табады екенсіз. Ал үшінші деңгейді мысалы сатып алғаннан кейін сіз 0,45 эфириум, бұл да 27 адам шақыруыңыз керек болады. 27 адамнан сізге 12,15 эфириум түседі. Төртінші уровеньде сіз 1,35 эфириумға сатып аласыз. Қалған 11 эфириумды сіздің қалтаңызға алады. 11 эфириум дегеніміз бұл $1200-1300 ғой. $1200-1300. Осылайша мінекей жалғаса береді. Төртінші деңгейге жеткен кезде сіз 81 адамға сатасыз өзіңіздің жаңағы уровеніңізді, одан 109-35 эфириум табасыз. Ақшаның табыстың түсетін жаңағы жүйесі, тәсілі осындай. Айтқанда сіз сатып алдыңыз, уровеньді адам шақырдыңыз, олар сізден сатып алады. Бірақ адамдардың бәрі бірдей. Өзге адамдарды шақыруға қабілетсіздеу болады. Кейбіреулер шақыра да алмайды. Сонда не істеу керек деген сұрақ туады. Мынаны мен аяғынан түсіндіріп кетейін. Мынада 8 жаңағы не бар? Уровень бар, 8 уровень бар. Мінекей 8 уровеньде мінекей 8857 эфириум табады екен. Ең соңғы 8-ші деңгейге жеткен кезде. Бір жылдың ішінде сіз егер 8-ші уровеньге жете алсаңыз, онда 8857 эфириум. Бұл $2 миллион астам ақша. Бір жылда сіз $2 миллион табуыңыз мүмкін, егер де сіз белсенді жұмыс істеп, осымен адамдар шақырсаңыз. Енді адамдарды жұрттың бәрі шақыру қолынан келмейді. Біреулер жақсы адамдарды шақырады, біреулері шақыра алмайды. Сонда не істеу керек? Адам шақырмастан ақша табуға бола ма? Можно и зарегистрировать безоплатно дейді, привлекать реферал дейді. Мінекей мынада жауаптар тұр мінекей. Реферал шақырсаңыз, сіз мысалы бірінші деңгейді сатып алдыңыз, 0,5 эфириумға 3 адамды шақырдыңыз, 3 адам бірден сізден 0,5 эфириумнан 0,15 эфириумға сіздің жаңағы сатып алады, уровеньде сатып алады да, сіз екінші уровеньде сатып алатын ақша табасыз. Егер сіз ешкімді шақырмасаңыз, онда
сіз күтуге тура келеді. Сіздің үстіңіздегі мысалы реферал, мен қазір мынаны түсіндіріп берейін, былай болады екен. Мына жерде как это работает деген жерде мінекей, мына жерде мінекей сіздің үстіңіздегі реферал мінекей, мынау сіздің үстіңіздегі реферал мінекей, мынау сіздің үстіңіздегі сіз мінекей, мынаусыз, мынау реферал сізсіз мысалы. Мынау реферал сізсіз, мынау сіздің спонсорыңыз, сіз шақырған адам. Сіз ешкімді шақырған жоқсыз. Мынау спонсорыңыз 3 адам шақырды мінекей. 3 адам оның рефералы болды. 3 адам, 4-ші адам енді оның рефералы болмайды, енді төменге түседі. Бұл 4-ші адам сіздің рефералыңыз болады. Сіздің рефералыңыз болады. Міне осылайша перелив дейді бұны. Перелив дейді, яғни айтқанда, сіз адам шақырмасаңыз да, сіздің үстіңіздегі басқа спонсорларыңыз адам шақырып жатса, онда сол адамдардың артық адамдары сіздің рефералыңыз болып сізге келеді. Сіздің жаңағы сізден уровеньде олар сатып алып отырады. Бірақ біраз уақыт күтуге тура келеді. Егер сіз өзіңіз адам шақырсаңыз, тез арада ақша табасыз, тез жылдам өтіп жаңағы бір уровень, 2 уровень деп соны сатып алып, алға жылжып отырасыз. Егер де адам шақырмасаңыз, онда күтуге тура келеді. Жаңағыдай сіздің үстіңіздегі спонсорларыңыздан түскен рефералдар сізге келеді. Перелив дейді, сол арқылы келеді. Сосын свободный реферал дегендер болады. Яғни айтқанда ешкім шақырмай рефералдық сілтемесіз өзінше тіркелген адамдар болады. Ол адамдарды программа өзі бөледі, жаңағы адамдарға бөліп отырады, автоматты түрде бөліп отырады. Бұнда адам факторы жоқ, бәрі автоматты түрде жұмыс істейді. Осылайша бұл жұмыс істеп, сіз 1 жыл жұмыс істегеннен кейін, белгілі бір деңгейге жеттіңіз, 3-ші, 4-ші деңгейге, 5-ші деңгейге жеттіңіз, соны біраз ақша таптыңыз, сіздің срогыңыз бітті. Келесі жылы сіз сағда 1-ші деңгейден бастап сатып аласыз, қайтадан бастайсыз, сіздің рефералдарыңыз да қалады сол күйінше. Яғни айтқанда сізден сатып алған рефералдар, былтыр сатып алған рефералдар биыл тағы сатып алады сізден жаңағы уровеньді. Сіз өзіңіздің спонсорыңыздан сатып аласыз, сөйтіп ары қарай жалғаса береді. Бұл енді банкрот болып қалады, бұның авторлары жаңағы ақшаны алып қалтасына салып алып қашып кетеді деген қауіп жоқ, өйткені бұл программа бұл жұмыс істей береді, осылай айналып жұмыс істей береді. Жыл сайын осылай жұмыс істей береді. Программа болғаннан кейін бұл тоқтамайды. Бұның ешқандай автор жоқ, қожайыны жоқ, сондықтан да әкімшісі жоқ, сондықтан бұл өзіне осылай жұмыс істей береді екен. Сіз егерде қазір мені шақырған, осы жобаға шақырған Артем Плешков деген жаңағы бір мықты кәсіпкер, интернет кәсіпкер, ресейлік, осы интернеттен көп ақша тауып жүрген адам. Ол жаңағыдай ұсақ түйек ақша түсірмейтін күмәнді жобаларға ол жуымайды. Мына жобадан ақша түсіретінін біліп, ол қазіргі кезде 1 айдан астам уақыт болыпты, жұмыс істей бастағанына өте белсенді жұмыс істеп жатыр. Сайт жасап, өзінің жаңағы клиенттеріне сол сайтты беріп жатыр, сатып жатыр. Мен өзім сол сайтты сатып алдым, қазір мен сіздерге көрсетейін, ол сайт қандай сайт екенін. Мен сіздерге қазір көрсетейін. Мінекей мынандай сайт. Мына сайт маған 350 рубль беріп сатып алдым. Мынаның ішінде барлық осы жоба туралы барлық видеолар бар. Жобаға қалай тіркелу керек, қалай жұмыс істеу керек. Мынаның ішінде регистрация дегенді бассаңыз, мына менің жаңағы рефералдық ссылкам, сол арқылы тіркелуге болады. Маған келеді адамдар. Мына жерде мінекей жаңағы жоба туралы видеоларды, ақпараттарды қайдан алуға болады. Астында мінекей барлық видеолар тұр. $10 дейді, 20 000 долларға қалай айналдыруға болады деген сабақ. Мына жаңағы Артем Плешков өзі жұмыс істеп жатыр, енді айтып жатыр, қазір 8 аптаның ішінде 100 ETH дейді, немесе Ethereum табам дейді ол кісі. Өзінің алдына сондай мақсат қойды, 8 аптаның ішінде. 8 апта дегенде ол 2 айдың ішінде. Қазір ол 1 айдай болды, көп ақша тауып жатыр ол. 8 аптаның ішінде 100 Ethereum табатынына мен өліп сенемін. Өйткені оның
клиенттерінің санының өзі қазір 500-ден асып кетті. Оның өзінің тікелей шақырған клиенттерінің саны 500-ден асып кетті. Мынадай жаңағы сайт жасап, жаңағы сол сайтты адамдарға беріп, сол арқылы таратып жатыр, және Телеграмда өзінің бірнеше чаттарын ашып алды. Мінекей мына кісі, Артем Плешков деген осы кісі. Мыналардың бәрі жұмыс істейді, мінекей. Бұлардың бәрі жұмыс істеп тұр, бәрі қалай жұмыс істейтінін бәрін түсіндіреді, айтады. Сонымен бірге астында жаңағы отзывтері бар, отзыв пікірлері бар. Осы арқылы қалай ақша тапқан адамдардың, қалай ақша тауып жатқаны. Соған қарап, назар аударып қарасаңыз, өте көп ақша тауып жатыр адамдар. Мінекей. Я заработал 50 тысяч рублей за 10 дней дейді. Отзыв Сергей. 10 күннің ішінде 50 мың рубль. 50 мың рубль дегеніміз бұл енді біздің теңгеге шаққанда 800 мың теңгедей болады ғой. 800 мың теңгедей тауыпты. 10 күннің ішінде 800 мың теңге тапқан. Мына біреу жазыпты, 3 сағатта да 0,2 этика заработал. 0,2 этика деген енді көп емес, енді жаңағы $20 ғой. 3 сағатта $20 тауыпты. Мынау енді Артем Плешковтың өзі 85 сағатта 0,9 этика 12 мың рубль тауыпты дейді. 12 мың рубль таптым деп жазыпты. Солай мінекей отзывтер өте көп. Бұлардың бәрі әрине тәжірибесі бар, тәжірибелі мықты интернет бизнесмендер. Олар адамды шақыруға, олар үшін түк тұрмайды. Түрлі инструменттері бар адам шақыратын, сондықтан да олар бірден көп адамды шақырып, тартып, тез арада ақша тауып жатқаны таңғаларлық нәрсе емес, әрине. Ал біз сияқты қарапайым адамдарға бұл кішкене қиындау болады. Адам шақыра алмасаңыз, мысалы, қиындау болады. Дегенмен де бұл жоба арқылы, мысалы, кез келген адам ақша табуына болады екен. Кез келген адам. Мына мысалы мен фао дегенді көрсетейін сізге, қаншалықты сенімді. Что такое свободный реферал? Что такое? Может ли система лопнуть? Мына жазып қойыпты. Мынада дейді, ешқандай да бұның қауіп жоқ дейді, ондай қауіп жоқ дейді. Бұл смарт-контракт, бұл автоматты түрде жұмыс істейтін программа. Бұл ешқашанда банкрот болып, жұмыс тоқтап, тоқырап қалмайды. Бұнда сосын жаңағы ешқандай да бұнда риск жоқ, тәуекел жоқ. Тәуекел, мысалы сіз $10 салдыңыз, ал жаңағы бірінші уровень сатып алдыңыз, сіз ешкімді шақырмаған күннің өзінде 1 ай, 1,5 айдың ішінде өзіңіз ақшаңызды қайтарып аласыз. Ең тым болмаған өзіңіз ақшаңызды қайтарып, үстінен $20 ақша табасыз. $10 салдыңыз, $30 алдыңыз. Сізге келген 3 адам сізден сатып алады. Ал арман қарай жылжытасыз ба, жоқ? Сол $20 алып шығып кетесіз бе, өзіңіз білесіз. Ал егер де арман қарай жылжытып, екінші уровень сатып алып, үшінші уровень сатып алып, арман қарай дамытам дейтін болсаңыз, онда ақша табуға болады. Мысалы, ешкімді шақырмай-ақ та ойлаймын, мен 1 жылдың ішінде осылай 3 уровень сатып алсаңыз, мысалы, бір $2000-$3000 мүмкін табуға болатын шығар деп ойлаймын. Ешқандай адам шақырмай, ештеңе істемей, жаңағы осыған тек қана тіркеліп қойып, қарап отырған күннің өзінде. Егер де кішкене жұмыс істеп белсенді жұмыс істейтін болсаңыз, мүмкін әрине жаңағы кімдер сияқты, Артем Плешков сияқты 8 аптада 100 эвериум таппасаңыз да, мысалы, айтқанда 100 эвериум дегеніміз бұл $22 мың ғой. $22 мың таппасаңыз да, сіз 1 жылда $20 мың тапқанның өзінде, мысалы, 1 жылдың ішінде, сіз үшін бұл, біз үшін қарапайым адамдар үшін бұл өте көп ақша. $20 мың деген 1 жылда, мысалы. Сондықтан да $10 деген ақшамен кіру соншалықты бір ауыр нәрсе емес. Біздегі қазақстандық азаматтардың кез келгеннің қолынан келіп $10 табу, $10 соншалықты бір үлкен жоғары сома деп саналмайды бізде. Сондықтан да егер сіз осы жобаға қызығып кіргіңіз келетін болса, ондай болатын болса, осы видеоның астында мен жаңағы мынау сайттың жаңағы сілтемесін қалдырамын, мына сайтты.
осы сайттан сіз бүкіл ақпаратты табатын боласыз. Осы сайттың ішінде бәрі бар. Ақпараттың ішінде қалай тіркелуге болады, қалай жаңағы кошелек ашуға болады, қалай кошелекке ақшаны салуға болады, бәрі осының ішінде бар. Және мен осы видеоның астына өзімнің электронды поштамды, телефонымды, WhatsApp бар, қалдырам, хабарласуыңызға болады.